Сәлем достар, сіздермен бірге әдеттегідей доллар кезет арнасы. Бүгін мен сіздерге белгілі бір санның процентін табуды үйрететін боламын. Әрине бұны кейбір кісілер жақсы біледі, десек те кейбір жандар білмей жатады. Сол кісілерге пайдалы болсын деген ниетпен қарапайым жолдарын көрсетейін. Ол үшін сізге үнемі жаныңыздан табылатын смартфоныңыз болса жеткілікті. Қазір мен сіздерге санның процентін табудың екі түрін көрсетейін. Бірінші түрі: мысалға, сіз бір кісімен келісіп, 300 мың теңгенің 45% сізге тиесілі болды делік. Яғни 300 мың теңгенің 45% қанша болады есептеп көрейік. 300 мың теңгені жазамыз, көбейтілген 45%. 135 мың теңге сізге тиесілі. Яғни 300 мың теңгенің 45% 135 мың теңге. Бұл бірінші көрсетілу жолы. Ал енді екінші шығарылу жолы: 300 мың теңгені бөлеміз 100-ге. Тең болады 3000 көбейтілген 45. Бұл жаңағы 45% деп отырғанымыз. Сонда шығады 135 мың теңге. Қалай шығарсаңыз да өз еркіңіз. Естеріңізде жақсы сақталу үшін тағы бір мәрте есептеп көрейік. Сіздің алатын айлық ақыңыз 150 мың теңге делік. Осы айда жақсы жұмыс істегеніңіз үшін бастық сізге 23% тағы да қосып беремін деді. Яғни қанша болады? 150 мың теңге көбейтілген 23. Пайызды басамыз. Сонда 34.500 теңге артық аласыз. Яғни барлығы 180.450 теңге алатын боласыз. Екінші шығарылу жолы: дәл жаңағы секілді 150 мыңды жазамыз, бөлеміз 100-ге, тең 1500 шығады. Көбейтеміз 23-ге, 34.500. Қалай шығарсаңыз да өз еркіңіз. Достар, сіздерге пайдалы болды деп ойлаймыз. Видео ұнаса, сіздерге пайдалы болса, арнаға тіркеліп, лайк басып мені қолдап қойыңыздар.